Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін азамат Әбілқайыр. Мемлекет басшысының жарлығымен Ғауез Нұрмағанбетов Солтүстік Қазақстан облысының әкімі лауазымына тағайындалды. Облыстық мәслихаттағы ашық дауыс берудің нәтижесінде 118 депутат Ғауез Нұрмағанбетовке дауыс берді. Жиналысқа барлығы 174 депутат қатысса, өңір активіне жаңа әкімді таныстырған президент әкімшілігінің басшысы Олжас Бектенов Ғауез Нұрмағанбетовтің орталық және жергілікті мемлекеттік органдарда жауапты қызметтер атқарғанын және мол тәжірибесі бар екенін атап өтті. Ғауез Нұрмағанбетов Қостанай облысы Қарасу ауданының Майыске ауылында дүниеге келген еңбек жолын механизатордан бастаған. Әр жылдары агроном, аудан әкімі, мемлекеттік инспектор, Қостанай облысы әкімінің бірінші орынбасары болған. 2023 жылы 25 қаңтардан бастап Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты болып еңбек етті. Таразда Алихан Исмаилов пен Қырғызстан министрлер кабинетінің төрағасы президент әкімшілігінің басшысы Ақылбек Жапаровтың қатысуымен Қазақ-Қырғыз үкіметаралық кеңесінің 11-ші отырысы өтті. Шағын және кеңейтілген құрамда өткен келіссөзде тараптар екі жақтың ынтымақтастықтың өзекті мәселелері бойынша пікір алмасты. Үкіметаралық кеңестің негізгі тақырыптары сауда-экономикалық ынтымақтастықты нығайту, суды пайдалану, энергетика саласындағы өзара іс-қимыл, өнеркәсіп, агроөнеркәсіп, кооперациялық жобаларды іске асыру, транзиттік көлік әлеуетін дамыту, туризм және мәдениет салаларындағы бірлескен бастамалар болды. Қырғызстан біз үшін тату көрші, бауырлас ел ғана емес, сонымен қатар маңызды сауда-экономикалық серіктес мемлекет болып табылады. Бүгінде елдеріміз арасында өзара тауар айналымы тұрақты өсіп келеді. Өткен жылы ол шамамен 19%-ке өсіп, 1,3 миллиард долларға жетті. Биыл да оң динамика қалыптасып отыр. Ағымдағы жылдың 7 айының қорытындылары бойынша ол 13%-ке өсіп 757 миллион долларды құрады. Сондай-ақ транзит, көлік, коммуникация, туризм және басқа салаларда ынтымақтастық дамып келеді. Өнеркәсіптік кооперация, ауыл шаруашылығы, цифрландыру бағыттарында жақсы перспективалар бар. Бұның барлығы елдеріміз арасындағы тауар айналымының 2 миллиард долларға дейін арттыру жөніндегі екі мемлекет басшысының тапсырмаларын іске асыруға ықпал ететіні сөзсіз. Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы бірінші өңір аралық ынтымақтастық форумында құны 65 миллион долларды құрайтын келісімге қол қойылды. Құжат құс етін, медициналық және кондитерлік өнімдерді, кешенді микротыңайтқыштарды, натрий цианидін, әктас пен тақтастардың жеткізуді, сауда және делдалдық қызметтер көрсетуді, жеңіл өнеркәсіп пен банк саласындағы бастамаларды іске асыруды көздейді. Екі елдің үкімет басшылары Қазақстан-Қырғызстан үкіметаралық кеңесінің 11-ші отырысы хаттамасына қол қойды. Шымкент және Ош қалалары, Ақтөбе және Жалалабад облыстары арасында бауырластық байланыс орнату туралы меморандум жасалды. Қырғыз республикасымен екі шара өткіздік. Бірінші бұл форум, өңіраралық форум және үкіметаралық кеңес. Үкіметаралық кеңес аясында біз көптеген мәселелерді талқыладық. Атап айтқанда сауда-экономикалық, инвестициялық, су мәселелері, транспорт жөнінде мәселелер көтерілді. Барлық мәселелер жөнінде біз шешімге келдік. Форум аясында біз 65 миллион долларға контрактілерге қол қойдық. Бұл негізінен экспорттық контрактілер. Қырғызстан республикасына Қазақстанның тауарлары енді тасымалданатын болды. Хабарымызды жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстан облысында субсидиядан қағылған фермердің құқығы қорғалды. Ол химиялық өңдеу шараларына мемлекеттен 2 миллиард теңге алуы тиіс еді, бірақ ауыл шаруашылығы басқармасының қызметкерлері өтінішін кері қайтарған. Кәсіпкер бірден прокуратураға шағымданып тексеріс жүргізді. Шенеуніктердің шешімі заңсыз деп танылып, екі лауазымды тұлға жауапқа тартылды. Ал шаруаға 1 миллиард теңгеге жуық ақша аударылды. Субсидияның қалған бөлігі кейін төленеді. Жалпы биыл облыста 2000-нан аса кәсіпкердің қорғалған. Заңды түрде жаңағыдай субъектінің барлық құжаттары болған және де енді талап бойынша олардың заң бойынша олардың жағдайы дұрыс, бірақ жаңа мемлекеттік органдар оны уақытылы бермей, біз оны ол жөнінде ұсыныс енгізіп мемлекеттік қызметкерлерді жауапкершілікке тарттық. Шымкентте көпқабатты үй тұрғындары айдың күннің аманында үрейленіп отыр. 6 жыл бұрын арнайы комиссия олардың үйін сейсмикалық күшейту қажет деп тапқан, бюджет қаржы бөлініп тиісті жұмыстар атқарылған. Ал биыл үйдің бірінші қабатында ауқымды құрылыс басталып кетті. Салдарынан 100-ге жуық отбасы күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылып отыр. Олар 60 жыл бұрын іргесі қаланған ескі ғимарат құлай ма деп қауіптенеді.
Тақырыпты тілшіміз тарқатады, тұрғындармен де жүздесіп айтты. Қаратөбе тас жолындағы көп қабатты үйдің тұрғындары көшеге еңбектеп шығуға мәжбүр. Өйткені бірінші қабаттағы пәтер иесі ауқымды құрылыс бастағаннан кейін үйдің негізгі кіреберісі жабылып қалған. У нас 100 квартир плюс дети. 100 пәтер бар. Егер өрт, жер сілкінісі бола қалса, біз терезеден секіреміз бе? Құрылыс иесі бөлмелердің қабырғаларын бұзып, ішін кеңейтіп жатыр. Ол балалар орталығын жасамақшы. Бұл ғимаратты 2017 жылы сейсмикалық күшейту қажет деп комиссия шешім шығарған. Бюджеттен қаржы да бөлінген. Сонымен түйткілдің түйіні тарқағанда еді, бірақ тұрғындардың тынышы қайта бұзылды. Тұрғындар емін-еркін кіріп шыға алмайды. Қабырғаларды жағалап жүреміз. Маған өте ыңғайсыз, көзім нашар көреді. Тұрғындар барлық жауапты мекемелерге осы мәселеге байланысты хат жолдаған, ізін ала тексеріс жүрді. Біз құрылысты тоқтаттық, қазір олармен сөйлесіп жатырмыз, заңды түсіндірдік. Енді ғимаратты тексереміз. Егер мұндай құрылыс жүргізуге жарамсыз болса, бұл жерден оқу орталығын ашуға тыйым саламыз. Соңғы жылдары Шымкентте рұқсатсыз құрылыс салатындар жиілеп кеткен. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметі осындай нысандар бойынша талдау жүргізуде. Например, застройщик 28 декабря получает АПЗ. Мысалы, құрылыс компаниясы 28 желтоқсан күні әкімдікке тұрғын үй кешенінің құрылысы басталған жөнінде хабарлама жібереді. Алайда 15 желтоқсан күні барлық пәтерді әкімдіктің тұрғын үй қорына сатып жіберген. Осылайша тұрғын үй кешенінің құрылысы рұқсат құжаттарсыз жүргізілгені анықталды. Құзырлы орган осындай 10-нан астам деректі тіркеген. Жалпы биыл Шымкент қаласы бойынша құрылыс саласындағы заң бұзушылықтар үшін екі шенеунік сот алдында жауап берді. Олар қомақты сомада айыппұл төлеуі тиіс. Нұрлан Жақыпбек, Катерина Попкова, Самат Ағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, Хабар 24. Өскеменде көп қабатты үйлердегі өртті сөндіру бойынша оқу-жаттығу жұмыстары өтті. Оған Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің 11 бірлік техникасы және жеке құрамның 35 маманы жұмылдырылды. Бұған дейін өңірде 7 жоспарлы жаттығу өткен, алдағы уақытта тағы 40-ын өткізу көзделген. Құтқарушылар азаматтарды өрт қауіпсіздігін сақтауға шақырады. Бүгін Өскемен қаласында көп қабатты үйлерде болатын өрттерді сөндіру бойынша өрт тактикалық жаттығу өткізілді. Онда өрт сөндірушілер мен құтқарушылардың жоғарғы қабаттардағы автоинді саты мен құтқару арқаны арқылы адамдарды құтқару жұмыстары өткізілді. Қарағандыдағы Ішкі істер министрлігіне қарасты академияның биылғы курсанттары салтанатты түрде ант қабылдады. Бұл шара оқу орнының негізін қалаған соғыстарда ері әділет генерал-майоры Берімбек Бейсеновтің туғанына 100 жыл толуына орайластырылды. Курсанттар үшін маңызды шараға еліміздің әр өңіріне ата-аналар келген. Академия 55 жыл ішінде ішкі істер саласында қауіпсіздік органдары, сот, прокуратура, адвокатурада қызмет етіп жүрген 20 мыңға жуық маман даярлаған. Білім ордасын табалдырған биыл аттаған тыңдаушыларға арнап тәжірибелі мамандар мен арнайы жасақ өкілдері шеберлік сағатын өткізді. Осыданды біз ұзақ күттік, қанша дайындалдық. Қиыншылықтар мен келсе де біз намысты қолдан бермей осы күнге де жеттік. Бұл Қарағанды академиясының полиция қызметкері болғым келген себебім мен бала күннен келгелі жатқан арманым болып келеді. Атырауда балалар игілігіне берілген президент резиденциясы енді оқу тынығу лагеріне айналады. Мұнда келер жылдың басында 300 орындық асхана мен 300 оқушыға арналған жатақхана салынады. Ол үшін бюджеттен 96 миллион теңге қарастырылған. Таланттарды қолдау және анықтау орталығына берілген нысанда қазір ағаштарды күтіп баптау, шөптен тазарту секілді жұмыстар жүріп жатыр. Пайдалануға берілгеннен кейін 36 жұмыс орны ашылады. Оқу тынығу лагері бұл балаларымыз үшін ашылғалы отырған үлкен жаңа қажетті бүгінгі күні біздің облысымыз үшін өте қажетті орталық болып табылады. Оқу тынығу лагерінде енді балалардың жан жақты дайындалуына, олимпиадаларға, ғылыми жобаларға, одан басқа жаңағы өздерінің каникул уақыттарында, мысалы біз балаларды дайындауымыз керек болады, ол каникул уақыттарында әрі тыныға отырып, әрі білімдерін одан әрі қарай жаңа жетілдіру мақсатында осы оқу тынығу лагері пайдаланылатын болады.
Қыркүйектің 24-ті жексенбі күні елімізде еңбек күні аталып өтеді. Мерекеге орай Хабар агенттігі Адал еңбек телемарафонын ұсынады. Телевизиялық марафон сағат күндіз 12-ден 4-ке дейін көрсетіледі. Тікелей эфирде өңірлер мен шетелдердегі еңбек ұжымдары кәсіби жетістіктерімен бөліседі. Адал еңбек телемарафонына ерен еңбектер мен ел дамуына елеулі үлес қосып жүрген түрлі саланың өкілдері қатысады. Көрермен назарына қызықты сұхбаттар мен сюжеттер әртістердің әуезді қойылымы ұсынылады. Телемарафон кезінде қазақстандық Гиннес рекордтар кітабына мамандығына берілгендер атты жаңа парақ та ашылады. Рекордшы әулет тікелей эфир барысында анықталады. Еңбек күні қарсаңда Хабар арнасындағы телемарафонға қарағандылық Нұржан Аяшев та қатысады. Ол Нұрқазған кенішінде 21 жылдан бер жұмыс істейді. Жеті қат жер астындағы жауапты жұмыстың жайын ертең тікелей эфирде айтып береді. Нұржан 21 жылда саланың білікті маманына айналды. Ашық дерек көздерде кеніштегі мыс қоры 1 миллион 800 мың тоннаға жетсе, алтын қоры 72 тонна деген мәлімет бар. Кеніште мыңнан аса адам еңбек етеді. Ен қауіпті жұмыс осы проходқа деп ойлаймын. Өйткені жаңағы төбеден келетін қауіп көп бізде. Ал біздің жұмысымыздың ерекшелігі бұрғылау аттыру жұмыстары проходқа болғаннан кейін ең ауыр жұмыс жаңағы проходқа. Өзіміз бұрғылаймыз, өзіміз жаңа бектеміз төбені, өзіміз аттырамыз. Соның бәрі сол салаға келеді. Өте қуаныштымыз осындай телемарафонның еңбек адамдарына беріліп атқан бұл да бір жұмысшы адамдардың қолдауы деп ойлаймын. Туризм және спорт министрі жазғы Азия ойындарының ашылу салтанаты қарсаңында ұлттық құрама спортшыларымен кездесті. Ермек Маржықбаев ел намысын қорғайтын қыз-жігіттердің жағдайын біліп, сары құрлықтың басты сайысында жоғары нәтижеге жетуіне тілектестік білдірді. Сосын спортшыларымызды орналастыруға, тамақтануға, логистика және басқа да маңызды мәселелерге жауапты жедел штабтың жұмысымен танысты. Қытайдың Ханчжоу қаласындағы байрақты бәсеке 9 қазанға дейін жалғасады. Наша команда практически вся. Бір қызығы ұлттық құрама сапында 262 жігіт пен 262 қыз бар. Нағыз гендерлік теңдік деп айтуға болады. 30 түрлі спорттан бағымызды сынаймыз. Оның ішінде 27-сі олимпиадалық спорт түрлері. Олимпиадаға 8 лицензия ойнатылады. Нағыз талас тартысты көреміз деген ойдамын. Біздің команда намысқа тырысады деп сенемін. Қытайдың Ханчжоу қаласындағы Азия ойындарында қазіргі 5 сайыстан қазақстандық Павел Иляшенко мен Кирилл Стадник финалға жолдама алды. Қалған жерлестеріміздің нәтижесі қандай? Және бүгін өтетін ресми ашылу салтанатында нендей ерекшелік болады? Азия ойындарына аттанған әріптесіміз Аслан Қаженов сол жерде жүр, рет-ретімен айтып та береді. Қытайдың Ханчжоу қаласында бүгін үлкен қарбалас, өйткені Азия ойындарының ресми ашылу салтанаты өтеді. Осыған байланысты көшелердің көбін жауып, көлік қозғалысына шектеу қойылып жатыр. Енді ол жайында сәл кейінірек айтам, ал қазір алғашқы жарыс күндері, яғни іріктеу бәсекелерінің нәтижелеріне тоқталайын. Ең тәуір нәтижені 5 сайыс өкілдері берді. Қазақстандық Павел Иляшенко мен Кирилл Стадник өте сәтті өнер көрсетіп, медальға таласуға мүмкіндік алды. Айта кету керек, бұнда климат тым ылғалды. Міне, 3 күн бойы аспанды бұлттарлап, жаңбыр жауып тұр. Бұның барлығы спортшыларға кері әсер етері анық. Соған қарамастан, қос жерлесіміз әзірге үмітті ақтап жатыр. Боролись за 9 мест, которые попадают в финал. Ақтық сынға 9 адам өтеді. Мен 6-шы орынға тұрақтадым. Барлығы ойдағыдай өтті. Дайындығымыз жақсы, ішкі сенімде бар. Бірақ нәтижеге тоқ мейілсуге болмайды. Енді қайтадан бапқа келіп, финалдық сында барымды салуға тырысамын. Бұған қоса, үстел теннисінің өкілдері де алғашқы кездесулерін өткізді. Бірақ қазақстандық қыз-жігіттердің жолы бола қоймады. Ерлер құрамасы Тайпей, ал қыздар құрамасы Қытай спортшыларынан ұтылды. Сонымен қатар волейбол бәсекелері де өтіп жатыр. Қазақстанның ерлер құрамасы іріктеу кезең аясында Жапония жігіттерімен жолығып, 3-0 есебімен есе жіберді. Жағажай волейболында да ұлттық құрама Қытай командасынан жеңілді. Дисциплина, конечно, у японцев. Жапония құрамасы барлық жағынан басым болды. Оны мойындау керек. Әр ойында қателіктерді ескеріп, оны қайталамауға тырысамыз. Азия ойындарында бәсекелестік өте жоғары. Сондықтан физикалық және психологиялық дайындықтан бөлек тактикалық тұрғыда терең ойлану керек. Бүгін жарыстар өтіп жатқан жоқ, өйткені жоғарыда айтқандай, бұнда ашылу салтанатына дайындық ол үлкен Лотус деп аталатын жергілікті аренада болады. Стадионның сыйымдылығы 80 мың адамды құрайды. Кейін ол жерде жеңіл атлетика бойынша бәсекелер өтеді деген жоспар бар. Айта кетейік, осыдан тура 4 жыл бұрын, яғни Индонезияның Джакарта қаласында өткен Азия ойындарында ұлттық құрамамыз жалпы
есепте 9-шы орынға тұрақтаған болатын. Ал биыл жоспар осы межеден асып түсу мүмкіндік болып жатса, алдыңғы бестіктен табылу. Осы мақсатта Қазақстаннан 500-ден аса спортшыны әкелді. Бұл өзіндік рекорд болып саналады. Сәйкесінше қазақстандық қыз-жігіттер үмітті ақтап, медаль саны жағынан да рекорд қояды деген үміттеміз. Осындай сенім бар. Аслан Қаженов, хабар 24, Ханчжоу қаласы, Қытай. Ал біздің әзірге айтарымыз осы, хабар 24 қосулы болсын, амандықта жолығайық.